Өңірде ауыл шаруашылығы техникаларына қызмет көрсетуді дамытып, балық шаруашылығын ширату, темір-бетон қондырғыларын шығару сияқты жұмыстар қолға алынбақ. Бұл 2020 жылы бірқатар инвестициялық жобалардың іске қосылуымен жүзеге асырылмақ. Жобалардың көбі ауыл шаруашылығы бағытында. В рамках программы индустриализации 2020 жылы құны 65 миллиард теңгені құрайтын 13 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Оның нәтижесінде 943 жұмыс орны ашылады. Олардың ішіндегі ең ауқымдыларына тоқталсақ, бұл Көкшетауда ауыл шаруашылығы техникаларына қызмет көрсету орталығы Евразия Групптың ашылуы. Инвестиция құны 2,5 миллиард теңге. Екінші жоба темір-бетон қондырғыларын шығару, ал үшіншісі бекіре уылдырығының өндірісі. Жаңа инвестициялық жобалардың іске қосылуы өнімдерді сату нарығын қалыптастырып, экспорттық географияны кеңейтуге жол ашады. Бүгінде Ақмола облысынан Ресейге 126,2 миллион ақш доллары, Өзбекстанға 73,1 миллион ақш доллары, Тәжікстанға 29,1 миллион, Ауғанстанға 24,9, Иранға 24,1 миллион, Қытайға 19,8 миллион ақш доллары көлемінде өнім экспортталды. Ақмол облысының сыртқы сауда айналым 2019 жылы 771,4 миллион долларды құрады. Оның 346 миллион доллары экспорт. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 11%-ға жоғары. Кәсіпкерлікті қолдау бағытында биыл жалпы индустрияландыру картасына құны 500 миллиард теңгені құрайтын 107 жоба еніп отыр. Бүгінде 88 өндіріс ошағы іске қосылды. Индустрияландыру картасы толық жүзеге асырылса, 12 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп күтіледі. Бибінұр Амырханқызы, Мадина Смағұлова, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.